Жақсылық жасап, бір жанға қуаныш сыйлау қадірлес. Бұл дәстүр қазақтың күнделікті тұрмыс тіршілігінде түрліше іске асып отырғаны жасырын емес. Осындай игі істен Қонаев қорының өкілдері қалыс қалмады. Берекелі мереке қарсаңында Дінмұхамед Қонаев атындағы қордың өңірлік филиал өкілдері көп балалы отбасыларға қол ұшын созды. Қор мүшелері 12 жанұяға барып, азық-түлік толы себеттерін табыстады. Ұйымдастырушылардың сөзінше, алдымен көп балалы аз қамтылған отбасылар тізімі жасалған. Аталған шара наурыз айының соңына дейін жалғасатын болады. Қонаев қорының атынан өзіміздің қайырымдылық іс-шараларымызды ұйымдастырып жатырмыз. Осы қайырымдылыққа қатысып жатқан осы Қонаев қорының мүшелері, тағы да басқа жанашыр азаматтар, өздеріңіз білесіздер, енді әлеуметтік жағдайлары төмен отбасылар бізде бар. Соларды біз өзіміз тауып, ол біреулеріміздің көршілеріміз, біреулеріміздің замандастарымыз, тағы да басқа кісілер. Осы нені біз енді қор өз күшімен әрқайсыларының сол үйлеріне осы азық-түлік корзинасы дейді, соны біз көлемінде 10 000 теңгенің көлемінде сол әр отбасына жеткізгіміз келеді.